Қайырлы күн, ассалаумағалейкум қалайық. Кеше өздеріңізге белгілі болғандай, утилизбор жары сонымен 80% аяқталуға жақын қалды. Кеше Бектібаев Әнуарбек Әуелбекұлы кесіп айтты. Утилизбор алынбайды деді. Содан мен бұған бір нәрсесіне күдіктене қалдым. Не себепті? Утилизбор алыну үшін халық дауыс берді. 50 мың халық дауыс берді. Егер ол тоқтап қалмағанда 50 мыңнан халық ары қарай дауыс бере береді. 100 мыңдап, 200 мыңдап. Бірақ ол өзінің межесіне жеткендіктен 50 мың адам қолға тоқтап қалды дауыс беру петициясы. Енді бұлар халыққа солай түкіре қарай ма деген күдігім болды. Бұлай түкіре қарайтындай бұларда не құдірет бар? Жаңа халықтың дауысына көпке топырақ шаша осылай әкіреңдеп айтатындай деп өзімше жаңа кітей тергеу жұмыстарын жүргіздім. Бұл утилизбордың артында Әлия Назарбаева тұр дегенмен, бұл утилизбордың артында шындығында Ресей тұр. Ресейдің президенті Путин тұр екен. Неге? Әлия болса, бар болғаны ол бізден халықтан ақшаны жинап алып, соларға беріп отыратын ұйым ғана болу керек. Ал жаңағы басқа сұраққа келейік, неге утилизбордың артында Ресей және Путин тұр? Өйткені 2012 жылы сәуір айында Госдумаға утилизбор туралы ұсынысты жасаған Путиннің өзі екен. Содан кейін олар осы жылы 2012 жылы 25 тамызда бүкіл дүниежүзілік сауда ұйымына мүшелікке енеді. Содан бұлар 1 қыркүйек 2012 жылдан бастап утилизбор енгізеді. Оның мақсаты Путиннің өзі айтқан екен. Шетелден келетін жаңа көліктердің бүкіл дүниежүзілік сауда ұйымының талабы бойынша салығы 30%-ке дейін азайу керек екен. Міне соның орнын толтыру үшін бұлар, яғни Путин айтты, біз утилизбор салығын енгізуіміз қажет депті. Көрдіңіздер ме? Міне осы үлгіде 2015 жылы 27 шілдеде Қазақстан бүкіл дүниежүзілік ұйымына мүше болғаннан кейін 2016 жылдың 1 қаңтарынан бастап Қазақстанда утилизбор енгізіледі. Көріңіздер қандай сәйкестіктер. Енді мына қызыққа қараңыздар. Бұғанға дейін, осы бүгінгіге дейін Ресейдегі утилизбор алымы байтқан кезде енді өте жұмсақ болған. Там 25, 45, 10 санжар Боқаев өзі айтып жүр. Енді бүгін Ведомости деген газетінде Ресей ақпарат құралында жазап, 2030 жылға дейін шетелдік техникаларға утилизбор алымы тіпті фантастикалық түрде қымбаттайды екен. Тіпті біздікінен де артық болып кетуі мүмкін. Уже 2025 жылдан бастап біздікі де болады Ресейде. Енді осыған қарап отырып ойлайсың, яғни Қазақстандағы утилизбор ол дайын. Бұрынғы заманда айтады ғой, салық. Заңсыз түрде халықтан салықты байтқан кезде фейк автопромдар арқылы, фейк заңдар арқылы Қазақстаннан ақша тарту. Сондай ғана ұйғарым жазады. Евразия аясында. Евразия союз бар ғой, Евразиялық союз бар ғой, одақ. Соның аясында жасалып отырған бұл ірі үлкен көлемдегі қанау қылмысы Ресейдің. Мен ешкімді ақтап отырған жоқпын, Әлия Назарбаеваның бәрін. Олардың барлығы соның сол қылмыстың құрамдас бөлігі деп ойлаймын. Міне сондықтан қалайық, көптеген азаматтар әлі күнге дейін бір нәрсені түсінбей жүр. Украинаның соғысының бізге қатысы қанша деп айтады. Қатысы тура. Өйткені Украина өз жерінен Ресейді түре қуып, оның құлдырауының басты кепілі болса, онда біз Ресейдің ықпалынан шығамыз. Көрмейсіздер ме не істеп отырған? Дәлелдеп отыр ғой өзі. Көрдіңіздер ме? Бұның барлығының артында Ресей тұр екен, соны қарап отырсақ. Және сонымен қатар
сіздер баршаңыздар естіген шығарсыздар, Қазақстанға әрбір кірген заттан түсетін $100 $85 ресей алады. Ар жағынан $15 қалады, ол $15 Қазақстан, Қырғызстан, Белоруссия үшеуі бөліп алады. Осыны түсініңіздер. Сондықтан бізге Украинаның Ресейді жеңгені қажет, және қолдыратқаны қажет. Рахмет.